дәл қосылайықта қосылған отбасының бірі, керемет жұп. Шақырайық, келіңіздер! Қош келдіңіздер, Диана мен Хамрақұл. Хамрақұл мен Диана, құрметті көрермен, ақ орамалы мен өте жарастыр әдемі, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай, маған иә, рахмет. Ой, бүгін енді гүлдің астында қалатын болдым, біздің арнаның туған күнінің арқасында. Жалпы, я микрофонды алып жайғаса қойыңыздар. Құрметті көрермен, бір айта кетейік, себебі жалпы жұп болып үйленгеннен кейін сіздер келмешсіздер. Тек тойға келгенсіздер, қандай да бір қонақ болып дегендей, бірақ ортаға осылай ақ орамал тағып тойдан кейін келмешсіздер, жеке отбасы болып. Я ассаламу алейкум баршаларыңызға. Бүгінгі Еуразия каналының туған күні құтты болсын. Аты дүркіреп тұрған елге мәлім ғой, білесіздер өздеріңіз. Еуразия каналының қосылайық жобасы жасай берсін. Қатысушылар, амансыздар ма? Жалпы көргеніңізге қуаныштымыз. Иә, Балауса ханым, негізі ана эфирден сәл шығып қалыппыз бар ғой, енді қазір отбасылы өмір болғаннан кейін қалай сөйлеу, не сөйлеу сәл қобалжып тұрса ренжімеңіздер. Шал болдық қой, сондай болып қалды. Қобалжымаңыз, сіз бәлкім эфирді сәл-сәл ұмытқаныңызбен сіздерді ұмытқан жоқ. Көрермен сағына күтетін жұптың бірісіздер, сондықтан да емін еркін ойларыңызды айтып, қатысушылар да сіздерді асыға күтті. Диана, қалыңыз қалай? Өте жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Керемет. Қосылайықтың туған күні құтты болсын. Және де орамалыңыз әп әдемі. Рахмет, сізге жарасып. Рахмет үлкен. Иә, осы тойдан кейін алғаш рет енді отбасылық өмірімізбен бөлісуге енді бірінші рет келіп жатырмыз ғой. Енді бірінші рет осылай келіп жатқаннан кейін міндетті түрде орамалымды тағып, осы халықтың алдында көрінетін болғандықтан, осы қатысушылардың алдына келгендіктен орамалымды тағып келуді шештім. Иә, енді алдында келгендерде жобаның туған күні болды. Басқа да той болды, иә, одан кейін. Тек қана праздничный жерлерде жүретін болып қалғанбыз ғой, сондай болып ше. Сол кездерде енді орамал не обязательно болды, енді жаңағыдай әдемі көйлектермен сәл ұйқаспай қалатын болғаннан кейін, бүгін алғашқы рет осы отбасы болғалы бері алғашқы рет киіп отқаннан кейін ақ орамал тағып киген жай бар енді. Ой, әдемі болып тұр енді. Негізі иә, өздеріңізді күттік. Ал сіздерде не жаңалық? Өткенде енді тойдан көріп қалдық, алып қашудың кезінде жүргендеріңізді дегендей. Иә, Балауса ханым қазір андай болып отыр ғой, мен жаңағыдай тек қана международный алып қашулармен айналысамын жаңағыдай. Шынымен жаңағы елдің ішінде қалалық дегенге ондай менсінбейсің. Қала қызық емес те, просто ол жаңағыдай ана жерге бара саласың, ана жерден алып келе саласың, қызық емес. Сразу айтайын, жігіттер жаңағы сырт жақтан болып жатса хабарласыңдар смело. Жеке мобилограф өзімде. Иә, жаңағы видео шекарадан өткізу деген сияқты қызметтер кіреді. Алып қашасың, жаңағы көндіресің, үлкен шала апалармен араласу, амандасу барлығын қатырамын өзім. Уайымдамаңдар. Сондықтан енді оның барлығы Балауса ханым осы қосыла жобасының арқасында. Осы жерде көптеген жастар келіп өздерінің бақтарын сынап жатыр. Мысалы жаңағыдай жігіттері қыз деп, қыздар жігіт іздеп осы жерде қосылып табысып керемет отбасылар болып жатыр. Мысалы оның біреуі біз дегендей. Енді өзімізді аса керемет санамаймыз, но бірақ та аллаға шүкір бақыттымыз, қуаныштымыз. Және де отбасыларыңыз, ата енелеріңіз, мен үйдің ең кішкентайысымын негізі, бірақ сәл бұзықтауым да. Біздің үйшілер Шымқалада тұрады. Ол жақта мен жаңағыдай үлкен дешем. Жеңгеңіз, иә? Үлкен жеңгем. Сол үйде енді оның бала шағасы бойжетіп қалғаннан кейін жаңағыдай мама папаларының қасына барып біл шауып келді ғой, кәдімгі үйреніп қалады сондай. Енді біз жас болғаннан кейін біздің бүкіл шаруалар осы Алматыда болғаннан кейін тоже андай ғой, с нуля подниматься дегендей да. Өзің көбейіп, өзің жаңағыдай бөлек отау болғаннан кейін жауапкершілік. Ол жағын мен алдында осы қосыла жобасында жаңағыдай қатысушы болып жүрген кезде айтқан болатынмын. Мен үйленгеннен кейін шешіледі, кім кетеді, кім қалады дегендей. Әлі шешілген жоқ ол мәселе, бірақ та енді қазір екеуміз Алматыдамыз. Ата анамның рұқсатымен біз осы жаққа келген болатынбыз. Қазір екеуміз бөлек тұрамыз. Бір жағынан бұл да дұрыс па деймін, мысалы бір біріңді түсініп бастайсың, үйренесің дегендей. А бірақ та ауылға барған кезде мысалы кәдімгідей уже үйреніп қалған келін сияқты азана тұрады, тірліктен істейді, үйде. Себебі сіздер бірге тұрдыңыздар ғой алғашында, иә? Содан кейін сіңісіп, үйге сіңісіп кеткеннен кейін бір өз үйіңізге барғандай барасыздар. Ал қазір бөлек тұрған кезде тек арасында барып амандасып, міндетті түрде шаруасын жасап дегендей. Қалай өз алдарыңызға отау болу қалай екен, бөлек шығу қалай, Диана? Негізінде мен басында осында қатысушы болып келгенде ата енемен тұруға қарсы емес едім. Алғаш келген кезімде, одан кейін енді
өзгере басайды. Сол кезде айтқам, маған Шымкенттің жігіті мүлдем жоламасын, мен Алматыға тұрмысқа шығамын, ата-енемен бірге тұрмаймын. Қаншама енді өзімнің талаптарым болды ғой. Бірақ сол кезде қатысушы болып жүрген кезде Хамоның сұрағы болған, егер де жігітің басқа ұлттан болса қалай қарайсың дегенде, жоқ, маған таза қазақ керек деген. И сонымен деген тұрмысқа шықтық, барлығы жақсы, ата-енем өте керемет жандар. Мен де баған Аян айтып кеткендей, ол кісілерді мақтаудан жалықпаймын, өйткені мен өз қыздарындай көреді. Енем жақсы, ауылға барған сайын поддержкасын күшті береді. Енді өтірік емес, ұйықтап қалатын кездерінде болған, ол кездерде түсініспеушілікпен қарай. Жоқ, негізі шынын айтып отыр, себебі осы жарнама уақытында да өткен жолы сіз бір келгенде айтып үлгерген болатынсыз. Ата-енем алтын адамдар деп жарнама уақытында ешкім естімей тұрса да соның барлығын айтып ағынан жарылып жатты. Сол кезде мен көрген ойлағанмын, шынымен де жақсы болып тұр ғой деп сіз өзіңіз мақтап жүргеніңіз. Негізі келін болып түспей жатқанда таңсықта жүрген уақытымызда жұп болып жүрген кезде енемнің енді анамның енді мама деп айтамын ол кісіні ене деуге де. Келмейді шынымен, өйткені өз қызындай мені, чем Хамодан қарағанда жақын тартады да, всегда поддержкасын маған береді. Екеуміз кейде ұрсып қалған жағдай болса, менімен қосылып осы кісіге ұрсады. Үйтпе, қызға үйтпе, ауыр сөйлеме, ұрсып па деп ше. Енемді жақсы көремін, өте қатты жақсы көремін. Керемет, алтын адам, қайнатам керемет. Енді ұйықтап, көп ұйықтап қалдым шыны керек. Болады ғой мысалы, тең-теңімен деген сияқты. Менде негізі ұйқы десе жаңағыдай. Әңгімесі жоқ та, соямын да ұйқыны. Сол алғаш келген кезде екеуміз сағат 12-ден ұйықтап қаламыз. Енді ауылда мынандай ғой, балауса хан құсын құтты болсын деп күнде келеді. Ағайын туыстарың, мына жақта көршілер, жігіттер, таныстар. В общем, 24-ші апрельде үйленсек, 9-ші майға дейін чисто тойлау болды. Тек қана тойлау болды. Одан кейін қой құрсын қайтайық Алматыға деді ғой. Өйткені дым қалмайтын деп тұр да уже. Сол балауса хан. Ал төркінге апарып тұрасыз ба? Төркінге негізі мен айтқан бір жылда бір рет барады деп ше. Қазір қалай болды? Бірақ енді жоқ, қазір енді Алматыда жақын ғой балауса. Алматыда жақын, өзіңде қосылып барасың анда санда. Бірақ негізінде мынандай ғой. Алғаш келін болып түскен кезім қызық болды маған. Бірінші күн уже бета жарым өтті ертесіне ғой. Ұйықтап қалыппын, сағат 9 болыпты да. Жеңгемге оятып жатыр ғой, тияна тұрыңыз. Азам болды, енді таң атты деп отыр ғой. Шашым жалара кеткен, нарощенный волосы ғой. И сонымен атып тұрамын да, шашым жалар. И сонымен есікті бүйтіп ашамын да, сөйтсем қайнатам тұр екен, папам тұр екен. Сөйтсем да, привет, папа, қалай істеймін? Жүгіріп өтіп кетемін ғой алдынан ше. Ана жаққа барамын да, неге огородқа барамын, ұйықтап қалған ғой сыртта, енді балдардың бәрі отырды. Үй тұрамын да, Хамон ұрамын ғой, сен кесірінен мен сәлем салған жоқпын деп ше. Енді привет, папа, қалай істеймін? Өтіп қалған ғой, ұят. Тасқаныңызда не айтарыңызды білмедім. Иә, сонымен мә, енді не істеймін, қалай қараймын бетіне деп ше. И сонымен огород жақта тұрмын, и ортада ағаштар тұр ғой. Папа деймін да, ау десе, сәлем бердік деп сәлем беремін ғой, сөйтсем айтамын ғой, мә, мына келін жынды екен деп айтқан шығар деп. Жоқ, ондай болып тұрады. Болады ғой енді үйдегі қыз. Просто біз ағородтан келгеннен кейін. Ағородта ұйықтап қалды дегенде, өйткені Астанадан, жаңа Талдықорғаннан, жан жақтан қаладан балдар келді, біз азан қайын отқанбыз ғой, гитарамен ән айтып, шулатып. Енді ауылдың балдары білет, үйленген жігіттің үйінде ғой барлығы ше. Сол жақта құттықтай, анау мынау ертең ана столдар тасу керек, үйту керек, дайындық деген. Сол бауырсаған біздің 30 күн ойын 40 күн тойын деген сол ұзатып тұрып тойлап. Жаңалыққа келетін болсақ, қазір шоколад пен жүзімнен басқа жаңалық болып жатқан жоқ деп ойлаймын өзім. Сол ғой қазір қайаққа барсаң шоколад жүзім. Иә. Сол жүзімге ұрсып қалатынымыз бар енді. Оны жеме десең жеймін дейді сондай. Сұрақ қойып кетсе ғой бауырсаған. Қош келдіңіздер. Өте керемет, бақытты болыңыздар. Енді жаңа ұрсыс деп жатсыздар ғой жалпы. Негізі мен білемін сізді бұрыннан көремін да, енді осы жақта таныстыңыздар. Сол кезде енді көп ұрыс кекілжіңдер болды ғой негізі. Иә, жалпы мынандай сұрақ, үйленгеннен кейін қыз баланың мінезі өзгере ма или сол жаңа ұрыс кезде қалай шешесіздер, сол жайлы айтып кетсеңіздер. Мінезі өзгерді ма негізі? Ол енді қалды ма әлде дейсіз? Иә, мынандай болады негізі. Әлішер, рахмет сұрағыңа. Басында мысалы любой ер азамат мынадай көкірегін қаға береді да, мен ғой, мен айтқанымды істеу керек деп ше. Бірақ та взаимное понимание болу керек та. Үйленгеннен кейін сен өзің көкірегін қағып всегда бүйтіп неғыла беретін болсаң, қызды мінезі басқаша болып кетеді. Иә, ол ұрсап жатыр ма, сен үндеме, тыңда, потом басылғаннан кейін енді мә болды деп шығасың да жаңағыдай ше. Болды. Негізі сол мәселе сондай болады. Ұрсамыз, әңгімесі жоқ, отбасы болған қыз жігіттерін барлығы ұрсады. Бірақ Диананың мінезі жақсы жаққа өзгерді ме, қалай білмеймін, бәлкім қырсығу деген сияқты дүниелер болды ма, енді оның бәрін құрметті көрермен біз жарнамадан кейін білеміз.
жарнамадан оралдық. Және де біздің көптен күткен қонақтарымыз тойларынан кейін алғаш рет бізге келіп тұр. Хамрақұл және де Диана, және де сұрақтар қойылып жатыр еді жаңадан бері осы бізде. Хамрақұлға сұрақ қойған болғатын, Диананың мінезі өзгерді ма дегеннен кейін тұрмысқа шыққаннан кейін деп Алишер қойды. Ал Хамрақұл? Иә, негізі жаңа айтып отқан жер мұрс керіс болады негізі, шаңырақ көтергеннен кейін болады. Просто андай ғой, шынау керек та, тез сдаваться етпей, жаңағыдай ажырасаламын деген. Сабырмен дейсіз, иә? Ажырасаламын деген сөзді айтудың қажеті жоқ. Сен өзің таңдадың ба, өзің кінәлі, өзің кінәлі сонда, вообщемше, сол сөзді қайталай бересің да, өзіңе өзің. И көп нәрсе ер азаматтың қолында. Қалай ма істейді, қаламай ма, ол атмосфера көп, ода еркек айтай береді. Сонда әйел адамның өзгеруі нақты ер азаматқа байланысты. Егер де жақсы қарым-қатынас жасайтын болса, жақсы қарайтын болса, еркелетсе, жағдайын жасап берсе, әйел адам тек қана жақсы жағына өзгереді. Иә, мысалы оған обычный пример, мысалы гүлге де су құймай қойсаң ұрып қалады ғой. Тура сол сияқты, дұрыс қарайсың, дұрыс жағынан біз дейтін андай ғой, айтқан кезде сөз жаңағыдай майын тамғызтырып барамыз, бірақ семейный жизньде ол қиындау болады негізі. Иә, недостатка болады жаңағыдай, жетіспеушілік, анандай нәрсе, мынандай нәрсе, бірақ та дұрыс жағынан ойланып, дұрыс жағынан шешсең, барлығы бір волнаға түседі өзі. Болсақан, сұрақ қойсам болады ма? Қоя қойыңыз, шарияр. Енді Болсақан енді күшті, тамсанып отырмын да енді қарап, енді мынандай бір қаржы жағынан сұрақ қояйын деп едім, үйде ақшаны негізі кім ұстайды былай? Ол негізі мен ұстаймын, шыны керек, сөздің ашығы. Иногда былай өзінің керекті несіне өзі ұстайды. Просто андай бір жерде касса болу керек деген не жоқ. Мен основной мысалы алға көп нәрсені ойластырамын да, мысалы ана күнді не істейміз, мынаны не істейміз, анау мынау кредит, анау мынау деген сияқты. Квартира жоқ, кредит мәрін жауып тастады, шүкір. Сол пәтер алу керек, соған жинау, сол нәрселерді ойластырамын. Мысалы ал келіншегім өзіне керек нәрсесіне уходы бар, басқасы бар, жүріп тұрысы, киім, анау соны өзі ұстайды. Ассалаумағалейкум. Хамо, Диана, қош келдіңдер. Көргеніме өте қатты қуаныштымын. Енді жаңағы ерасылдарға кішкене бір сондай сұрақ қойылды ғой. Бала жоспарлап жатсыңдар ма, или болмаса дамып алғаннан кейін деген сияқты ма деген сияқты. Сол сұрақты негізі осы жұпқа да қойғым келеді та. Сондай нәрсе сіздерде қалай болып жатыр? Бай ғой негізі, Айбек, осы сұрақты маған қаншама адам қояды шынымен. Маған даже ауыр жазатындар бар. Сен не, аурусың ба, бедеусің ба, әлі көтермегенсің ба? Мен айтамын да, үйленгенімізге енді әлі бір жылда толған жоқ. Және де осы жақта тұрмысқа шығып кеткенде не деді маған халық? Ой, мына қыз точно көтеріп қойды, содан кейін тұрмысқа шығып кетті деді. Жоқ, көтерген жоқпын. Например, айтады ғой, бағана да жоспарламау керек дейді ғой. Негізінде біз жоспарлап та жүрген жоқпыз. Просто Аллах тағала, бәрі Аллах тағаланың қолында. Егер беремін десе, береді. Оны адам өз қолымен жасап алмайды ғой баланы. Мен қазір, егер бала керек болса, мен қазір жасап ала салатын едім егерде, да? Бәрі Алланың қолында болғандықтан, қазір біз ешнәрсеге асықпаймыз, барлығы өзінің уақытымен, және де бір сәт болады ғой осылар, дайын екен осы екеуі, бала, енді бала көтеруге мен дайын болған кезде, осы кісі дайын болған кезде, өзі Аллах тағала сол күнді береді баланы. Балауса ханым, мұрсатта? Мен де айтып жүре алайын. Негізі, негізі балалы болған өте керемет дүние ғой, бірақ та бұйыртса деп жатырмыз да, асығып жаңағыдай ой құр көтеруге, ол не асығыс деймін да, үйленгенмен жеті ай болды, әлі ештеңе көріп үлгермедім. Сондықтан көтерген кейін шетел көріп қал, қыдырып қал, жүріп қал, түсініп ал бір біріңді. Өйткені ертең мысалы балалы болып ұрысып керісіп айырылысып кеткеннен гөрі қазіргі күннен бастап сол нәрсеге дайындалу керек та, психологически, морально, материально деген сияқты. Оны балаңмен бірге квартирамен квартира жүргеннен гөрі ертең Алла қаласа көтерген кезде уже өз үйіңде босанып алған дұрыс та. Жауапкершілік алғандықтан бәрібір де соған кішкене дайындалған дұрыс қой дейсіз. Миыңда көп нәрсе болады, ер азамат ұйықтайтын кезде ана көп нәрсе ойланып отырады. Енді сондай жаратқан шығар мүмкін. Өте дұрыс айтасың. Мен өзімде андаймын ғой, депрессияға көп түскішпін, осы жақта қатысушы болып жүргенде де жылап қала беретінмін ғой. И сондықтан да маған қаншама адам ауыр жазғанда мен де жылап қалдым да, кейде именно инстаграмды ашсам сол балалар шыға береді. Қазір де бір жылағыңыз келіп отырған сияқты, жылап алыңыз. Просто андай әрбір қыз тұрмысқа шыққанда ана болғысы келеді ғой. Жоқ, андай ауыр айтады адамдар. Жай ғана кейде бір көңілге тиетін дүниелерді бір байқамай бізде бар ғой қоғамда, иә, бір қажет емес орынсыз сұрақтарды кейде қойып қалып жататын болады. Мұндай сөздерге көбіне мән бермеу керек. Барынша емес, бастысы екеуіңіз біргесіздер, болашаққа сенесіздер. Иә, Хамрақұл, халық алдына жүргеннен кейін біз білдік осы нәрсенің бәрі болатынын. Өйткені халық алдына жүрген адамдарды сынайды,
сынғалады, оған неше түрлі әңгімелер айтылады, ол сенікі солай болатыр ма, жоқ па, мән бермейді, ана жерде дап-дардай үлкен кісілерді, әйелдердің аузына келгендерін жазатын, мен айтам, мән бермесейші, сен жобаға келген кезде түсіндің ғой, что сен халық алдына шықтың, значит, сен артынан өсек жүреді, әңгіме жүреді, сен солардың алдында жүрсің, болды, арталар айта берсін. Сен просто жүре бер, өзіңдікін істеп болды. Если біз сол әр кімнің сөзіне жауап беріп, солармен қырыла беретін болса, иттен не айырмашылығымыз қар деген сияқты ғой. Дұрыс айтасыздар, иә, шынымен де ондай дүниелер сіздің көңілдеріңізге қаяу түсірмесін, барынша өздеріңіз білесіздер ғой, саналы түрде елдің алдына шыққаннан кейін кейде орынсыз орынды сұрақтар болып тұрады. Иә, Балаусахан, Жансая, очередьте бізде, қош келдіңіздер. Еркек сыйлайтын қызсың ғой, Жансая. Жарайды. Негізі айта кетейін, шынымен де ондай нәрсе, Балаусаханым, бізде де болады. Бізге де аянаға да жазады, ауыр сөздер жазады енді ана нәрсе. Бірақ біз хейтқа көңіл бөлмейміз да енді негізі. Бұлай көңілге тиетін моменттер болады, бірақ та енді ол нәрсеге көңіл бөлмеу керек. Ол адамдар бізбен тұрмайды, мысалға аларсаңыздар. Ол адамдар бізге ешқандай жақсылық жасамайды. Бірақ қолдаушыларымыз да бар да, қолдаушыларға да шын жүректен ризамыз да. Негізі хамоға айтқым келеді, негізі өте жақсы жігіт, негізі өте жақсы жігіт, отбасын ұстай алатын жомарт жігіт. Қазір енді біраз жақыннан араласып отырық қой, көріп отырмыз. Дианаға да, Диана да всегда менің ер азаматым, менің ер азаматым деп как будто осыған үйленген сияқты айтып отырады да, негізі баласы. Отбасылық достарсыздар сонда, иә? Иә, отбасылық достар. Иә, отбасылық достар болғанда сол Нұрдәулет пен Айда үйленгеннен кейін араласып кеттік па деп. Жоқ, оған дейін де мысалы Ерасылмен араласып жүргенбіз. Просто мынандай ғой, Балаусахан үйленген, үйленгенді түсінеді да. А бойдақ болып мысалы, мен мысалы бойдақ болып жүрген кезде үйленгенде мен араласуға ұялатын. Өйткені ананың келіншегінде неше түрлі ой болуы мүмкін. Мына бойдақ бәле, ана деп сүйреп кете ме басқа қыздарға деген сияқты. Сондықтан үйленіп алғаннан кейін жаңағыдай араласу да оңай, әңгімеңде бір андай бір ортақ та мысалы. Иә. Сондықтан үйленгендер жігіттер үйленген асуға керек негізінде. Шынымен ол өте бір қайтсам берекелі. Мысалы кеншем өткенде бір контент деген, мына қазір мынау жобада отқан қатысушылар бәрі түсінеді контент дегенше. Қыздар деген основной жаңа боянады, шаш, анау киім киім, жаман қиын екен бұларға шы, бізге дейтін бір кинесің, шашын тарайсың, болып кете бересің ғой. Сонымен екі күн жаңағыдай контенттің арқасында жүріп болды, аш қалғансың ғой, кәдімгідей ролдан жеп кеттік қой, құрсың. Шыны керек, жұмыртқа жеп отырып құйды отырып шығады, үйленгенмен не айырмашылық қалды дедім, ұрыстым, сонымен қатасташ бұл тамақ істеші адам ұқсады деп. Шынымен Балаусахан өте қиын, мысалы қазір үйленгендер түсінеді, үйіңде келіншегің болмаса не тамақ батпайды ғой, шұқайсың шұқайсың қоясың болды. Себебі береке, ұйытқы деген сол, әйел адам ұйытқы, біреуге бақ беріп тұратын, жан беріп тұратын, шынымен де сондай. Иә, енді мен сұрақ қойып кетейін. Күнде байқалмауы мүмкін негізі, жыраққа кетсе жаңа хабарлап айтып жатыр ғой, Диана да айтып отыр, бір күнде жоқ болып едім, осындай жағдай болды, көңілсіз дегендей. Иә, мен сұрақ қойып кетсем бола ма, Қамырқұл, Диана қош келдіңдер. Қуаныштымын сендер көргеніңе. Қамырқұл, саған сұрақ қойып кетсем, негізі Дианаға асханаға көмектесесің ба? Өтіп кетті ма сұрағын? Жоқ, негізі былай айтамын, алыстан алып келіңіз бірінші. Түсініп отырмын не үшін ойып отқан. Мына жерде мен жобада отқан кезде всегда айтқанмын, мен андай көкінеге араласпаймын, мен еркек, мондай нәрсе айтқан емеспін. Өйткені ертең күні әйелің көтеретін болса, ауырып қалатын болса, ана жерде бала шағаң бар, болмаса өзіңе тамақты қосылып жасайсың. Ол жерде тұрған ештеңе жоқ, оның ұяттығы жоқ. Шыны керек, мен мысалы иә, қазіргі таңда жаңағыдай істеп үйреніп жатырмын. Енді Диананың арқасында жаңағы. Сен стористарын қараса, сен тамақты күшті жасайтын сияқтысың ғой, Диана. Өмірімде бірінші рет палау жасадым, өмірімде бірінші рет қандай еді тамақтың аты? Паста жасадым, бүгін тағы бір нәрсе жасағаным бар, бүгін шығады, бұйыртса көрмесе. Енді Балаусахан мода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ол жерде менің еркектік бір нәрсем жаңағыдай не дейді ата, репутациям түсіп қалады, басқа да дүние емес. Түк нәрсесі жоқ. Мысалы қарашы, ертең мысалы екеуіңе сұрақ. Ертең Арина мысалы екеуің үйленіп, Арина жүкті болып жатқан кезде сен Арина жаңа тамақ істей алмай токсикоз бірдеңе болды ғой. Сен көз тамақ істемейсің ба? Неге мен бұл жерде бір жыл алдын келгенде бәрі айтатын жас бала жас бала деп. Менің ол папамнан келе жатқан ұстаным ғой. Мен наоборот өзім тамақ істеймін, бұл сәл ауыр болса. Нормально барлығы. Істейсің, ештеңесі жоқ. Егер де қазір мына жерде ой сен еркек емессің, анандайсың деп айтатын болса, айта берсін. Мен өз өмірімді сүріп жатырмын, өз келіншегіммен. Айтатындар айта берсін. Иә, енді қарап отырмын, до конца бітіре салайыншы. Бля, екеуіне прям сүйсініп қарап отырмын, Қамырқұл. Күшті парасы болыпсыңдар. Мә деген ғой негізі, басқашалай естіліп қалған шығар, мә деген. Солай деп үміттеніп отырмыз, қате естілген болар деп, жақсы. Бүгінге сөйлемейді Арина, болды. Жақсы, Сержан, не айтайын деп жатсыз? Жаңағы үй тіршілігіне дегенге
жақсы бір не ғой негізінде, хамо. Ассалаумағалейкім, қош келіндер. Негізінде ол нәрсені мен де қолдаймын, құптаймын, өйткені ол не обязательно деп ойлаймын, токсикоз кезінде де жасап тұру, жай күндерде істеп тұруға да болады да, ол бір үйдің бір несі ғой, жылулығы, келіншегіңе деген бір, ол жақындатады деп ойлаймын одан ары. Мысалға менің әкем, марқұм әкем, біз осы өмір ауырмай тұрғанға дейін, кезге дейін, мамамның қасында жүріп, көмектесіп, тамақтарын бірге істеп, істейтін нәрсенің бәрін көмектесіп, біз мысалға сондай нәрсені мен көріп өскем. Сол үшін мен үшін ол жат нәрсе емес, это нормально деп ойлаймын. Ағыркеге қарай түсініп қойдыңыз ғой, түртіп алыңыз Ағырке. Айда? Я бір сұрақ қоя кетсем, енді жаңа қош келдіңіздер, Қамырақол. Мен бірінші рет көріп тұрмын бұл кісілерді, негізі былай Инстаграм желісінен былай көретінмін жалпы. Мен байқауымша, Диана, сіз қыз кезіңізде енді сәл-пәл қысқа киіп, ашық киініп жүрдіңіз ғой, ә? Сол кезде енді жігітіңіз былай запрет қою болды да, енді үйленгеннен... Жоқ, айда, қателесіп жатсыз. Толық көрмеген болсаңыз, егер де мені... Сұрақ қазір не деп, толықтай қойып алыңызшы сұрақты. Былай ғой енді, қыз кезінде енді жігітпен жүрген кезде кішкене запреттер болады ғой, ұзын киіп жүресің, бүйтесің деп. Соны үйленгеннен кейін тұрмыс құрғаннан кейін ол нәрсе әлі күнге дейін бар ма, әлде өзіңіздің қалай айтса болады, өзіңіз ниетіңізге байланысты өзгерді? Былай ғой, мен осында қатысушы болып отырған кезде де никогда мен қысқа кимегенмін. Менде анда-санда бір-екі рет образ болып қалған, бірақ мен қысқа жоқ кимегенмін негізінде. Сондықтан ондай мәселе де болмады ма сіздерде? Мен контент үшін, например, кезінде бір видео түсірген шығармын, бірақ өмірде де қатты қысқа кимеймін, және де күйеуімнің өзі де ондайға қарсы адам, және де ол өзім үшін, және де өзімнің атам. Бірақ жалпы айтқаныңыз меніңше былай сияқты, қыз бен жігіт болып кездесіп жүрген кездегі қойылатын талаптар болады ғой, бір ол қысқа кию болмаса да бір басқа талаптар, мысалы. Мысалы, шашыңды қима, бояма деген сияқты бір әңгімелер, иә? Сондай талаптар үйленгеннен кейін бір өзгерді ма деп сұрап тұр ғой. Мен солай түсініп тұрмын. Иә, иә, болса дұрыс қой, айда. Бізде мынандай. Иә, өте дұрыс түсіндіңіз. Бізде бір традиция ма, бірдеңе Құдай сақтасын ондайдан. Екеуміз ұрысып қалсақ болды. Диананың шашы либо кесіледі, либо түсіп жүріп кетеді. Шынымен ұрысып қаламыз болды. Диана жоқ, жаңағыдай шашын боятып жатыр немесе кестіріп жатыр сондай. Болашақта Диананың сторисінен қарап отыратын болдық қой, шашын бір кесса, бояса, ай не болды екен деп. Иә, балауса негізі былай қатты қысқа киген кездер есімде жоқ, может киген де шығар эфирде бір екі рет, бірақ та андай жабысқан киетін еді. Қазіргі таңда мысалы мен айтамын, мынау нәрсе болмайды, мынау нәрсе болады, бірақ та я не хочу вот андай бір орап тастап, жаңағыдай қызғанышпен орап тастап, ана жамылтырып киін тұру. Қыз ғой әлі 2001 жылы кішкентай қыз, нормально өзіне жарасатын киімдерін кисін, болды. Мен алдында ауылға барған кезде көйлекті жаңағыдай келіннің киімімен жүре берсін. Алматыда не кім не кимей жатыр деген. Жарнама, жарнамадан кейін тағы да қызықты сұрақтар әлі де көп сияқты, бірге тыңдайтын боламыз. Халимен бірге жарнамадан оралдық, және де қонақта өздеріңіз көріп тұрғандай Хамо және де Диана қызықты әңгімелерін, отбасылық өмірден бі үзінділерін айтып жатыр енді, иә? Иә, балауса ханым, жаңалықтар дегенде, жаңалық сол мысық асырап жатқан жайым бар енді үйде. Күшті жаңағыдай ше, ол да бір ермек, ішін қыспайды ана кәдімгі ойнап. Балауса ханым шынымен ба? Шынымен, иә. Мәссаған, оның тамағы бар, бөлек қамқорлығы керек оның. Мысық екеуіңіз бірге таласаңыз. Мен мысыққа өзімен қарағанда қатты қараймын, ғой шыны керек. Үй ішігі бөлек, тамақтары, панденик, вторник, среда бөлек, бәрі, бәрі по полочкам. Дайындық дейсіз ғой, кішігірім, иә? Осы жерде балсаған сұрақ қойып жіберсем. Қош келдіңіздер. А, хорошо, қош келдіңіздер. Шымен бір көз тойарлықтай бір өте әдемі спортивный жұп екенсіздер. Бағана бір қарап ана қызығы отырым да. Менің Дианаға сұрағым бар. Диана, сіз TikTok желісінен болсын, Instagram желісінен бір көз табысы бар ма? Егер бар болса, бағана хама айтып қалды ғой, бюджет мен ұстаймын деп. Сол кезде сіз өзіңіздің көз табыңызды беріп қоясыз ба хамаға? Негізінде шынымен де ақшаны осы жақ ұстайды, потому что енді мен құртып тастай беремін, мен енді шығатын шығыс көп қой, осы кісі ұстайды. Бірақ енді кейде бір кішігірім бір ақша тапсам өзімде тұрады ол, өзіме жұмсағанға. Ал бірақ үйдің бір керек заттары болатын болса, міндетті түрде 100 мың 200 мың болса аударып тұрады маған. Мынандай мәселе ғой, қыз жігіт болып жүрген кезде, иә, ол ер азамат ұстау керек, немесе әйел ұстау керек, әйел тапқан өзінікі болу керек, күйеу тапқан орта болу керек, ол нәрсенің барлығы қалады шыны керек. Ана жерде екеуің бір шаңырақ құрып бөлек тұрып жатқан кезде екеуің тапқаның ортада жүреді ғой кәдімгідей. Мынау зат маған керек болады, мына зат, давай екеуміз мынаны жинайық та мынаны істеп тастайық, мынаны істеп, мынаны істеп.
Сөйтіп, екі адам не үшін бас қосады, екі адам жаңадай қосылғаннан кейін сол жерден жаңадай көтерілу керек те. Бірге көтерілмей. Баласақан мен өзім. Көп деген қыздар болады, мысалы, ер азаматтың жағдайы үйту керек, бүйту керек деп. Сен дайынна барып не істейсің? Екеуің бірге көтерілген ол бәрібір тәтті болады да, бәрібір күшті болады. Естелік айтып отырасың да, естелік. Бірге жеттік қой, нан бірге алдық деген нәрсе болады да. Сондықтан да негізінде үйде отбасыда кім ақшаны ұстай алады, сол адамның ұстағаны дұрыс деп ойлаймын. Дайын нәрсеге барған қадірде болмауы мүмкін да, ол жерде. Сол. Ортақ болу керек қой, оны дауласатын. Я, Баласақан, мен тұрыптан ауытқысам да бір сұрақ қойғым келіп тұр енді. Хамаға тікелей тамақ енші. Енді үш маусым оттыңыз ғой енді. Үш маусым оттыңыз, жақында бізде бұйырса Ханзада деген сайыс келе жатыр жігіттерге. Сол жерде енді үш маусым қатыстыңыз, енді сіз қаншаншы қызық болып тұр? Қай орын алдыңыз үш жыл бойы қатысып? Және де осы жерде отқандардан бір фаворит бар ма? Сіз көріп жүрген деген сияқты. Қандай болады, қызық бола ма? Түк мақтана алмаймын негізі шыны керек, бірақ мен по жизни уже победителімін да, үйленіп алып деуші. Бірақ та былай да келетін болсақ, ол маңызды емес. Мына жерде кім Ханзада болады, кім не істейді. Үйленді, сол әйеліңнің Ханзадасы болып жүре бер, болды. Басқа ештеңе қызық емес. Бірақ та мен қатысқам, иә, өйткені...